Астанада 14-ші халықаралық Еуразия кинофестивалі басталды. Жыл сайын отандық және шетелдік киноиндустрия жұлдыздарын бір арнаға жинайтын бұл шара елордамыздың 20 жылдық мерейтойына орай өткізілуде. Ол 7 күнге жалғасады. Кинофестивальдің ресми бөлігі осы жылы 8 секциядан тұрады. Айтпақшы, жуырда ғана жарық көрген Әміре драмасы да аталмыш жарыстың қатысушысы атануда. Ол 12 фильмнен құралған халықаралық байқау секциясына түскен. Айта кетейік, туынды Әміре Қашаубаевтың «Қамшының сабындай ғана қысқа ғұмырын» баяндайды. Онда жас әнші 1925 жылы Париждегі бүкіл әлемдік музыкалық байқауға қатысып, ерекше талантымен көпшіліктің есінде қалған. У меня хорошие новости. Думаешь, я с этим справлюсь? Надо показать миру нашу музыку через твой голос. А вот и сам голос степи. Это Антон Лебедев. Он о вас позаботится и сопроводит. Где учились? Я нигде не учился. А, вы у нас самоучка. Вы представляете Казахстан? Увидимся в Баку. Қазақстандық кинотуындымен қатар онда түркітілдес мемлекеттер мен Орталық Азия елдерінің және Берлин, Кан, Венеция, Санденс, Мәскеу халықаралық кинофестивальдердің толық метражды жүлдегер атағына ие болған картиналары ұсынылады. Ал ең басты қонақ ретінде белгілі режиссер Эмир Кустурица, атақты француз актері Венсан Кассель мен 71-ші Кан кинофестивалінде үздік актриса атағын иеленген Самал Ислямова төбе көрсетпек. Сонымен қатар Астананың төрінде ресейлік актерлер Еуропа, Азия, Африка, Америка елдерінің белгілі кино жұлдыздары мен киноиндустрия саласындағы сарапшылар да қатысады. Ендеше отандастарымызға сәттілік тілейміз.